Қазақстанда теңізде кезінде 30 жыл бұрын істеген өте жақсы енді естеліктер қалды дейді. Сол жұмыс дегенде демалыс кезінде, мысалы, бір апта, 10 апта демалыс берген кезде олар Атырауға барып келіп, Алматыда да болды. Негізі сол Қазақстан жайлы ақпараттар бар. Адамдар өте жақсы, сонда қонақ жайлы дейді. Өзі қазір спортпен шұғылданады. Марафондарға әртүрлі қатысады. Мүмкін сол келешекте Қазақстандағы өтетін жүгіру марафондарға біреуіне қатысамыз деп жоспарлап отыр. Қазақстан туралы хабары, Қазақстан туралы көп білет. Астанамыз туралы, бұрынғы Алматы қаласы жөнінде, Қазақстан табиғаты, елбасымыздың ісі туралы істеп атқан 25 жылды енді қазір олды көріп отырмына 25 жылдың ішінде көп дәрежеге жеткенінде білет. Соны осындағы Будапешттің орталық саябағында Астана қаласы мен Астана көшесі мен мына Абай атамыздың мүсінін орнатқанында ол туралы да хабары бар. Қайырлы таң. Менің адым Адам. Мен университетте студентпін. Мен мажармын, яғни ана тілім мажар тілі. Қазақша және түрікше үйреніп жүрмін. Мен Қазақстанға барып, Астананы көргі келеді, және қазақтармен танысқым келеді. Мажарлар мен қазақтар дос халықтар. Жадырап жанымыз, жарасып әніміз, болашақ бүгінін бастағандай. Нұр құйып күнілге, жол сілтеп өмірге, арман турас қақтап асқар тауда. Қуаныш көрем көзіннен,
Өзін мен жан қорбым қосылды тағырым, қосылған қос өзен секілдене. Өзін мен жан қорбым қосылды тағырым, қосылған қос өзен секілдене. Өзін боп өлінім, шаттыққа бөлінім, сәулешім сені мін таныс қала. Денізге телеге жол тартан кемедей, бойдақтық біздің де алыстады. Қуаныш көрем көзіннен. Өзін мен жан қорбым қосылды тағдырым, қосылған қос өзен секілдене. Өзін мен жан қорбым қосылды тағдырым, қосылған қос өзен секілдене. Достарсыз бұл күнде күн кеші мүмкін бе, досымыз көбейсін келі берсін. Жайнай бер жасқанбай, мөлдір боп аспандай, күрлетпе күңілің терезесі. Қуаныш көрем көзінен. Өзім мен жан қорбым қосылды тағдырым, қосылған қос өзен секілдене. Қуаныш көрем көзіннен. Өзім мен жан қорбым қосылды тағдырым, қосылған қос өзен секілдене. Өзін мен жан қорымын қосылды тағдырым, қосылған қос өзен секілдене.